Қарашаның 15-де ұлттық валютаға 25 жыл толмақ. Мерейлі датаға орай облысымыздың ұлттық банкі коллекциялық монеталардың көрмесін ұйымдастырды. Сондай-ақ бір қатар қызметкерлер түрлі марапаттарға ие болды. Келесі бейне материалда толығырақ. Бұл жерде ұлттық валютамыз теңгенің бірегей көрмесі ұйымдастырылған. Мұнда коллекциялық алтын, күміс тиындардың 300-ге жоқ үлгісімен танысып қызықтауға болады. Халық назарына ұсынылған отандық монеталардың кейбірі әлемдік байқауларда үздіктердің қатарына енген. Мәселен, көрмеге ғарыш сериясындағы тиындар қойылыпты. Олар тантал металынан жасалғандықтан сапасы өте жоғары. Бұл тиындардан біздің тарихымызды білуге болады. Оған қоса көрмеге келушілер халықаралық наградалар мен сыйлықтарға ие болған банкноталар туралы да ақпарат алды. Ұлттық валютамыз теңгенің 25 жылдығына арналған тарих ақша баламасында атты көрмесін отырмыз. Яғни бұл көрмеде ақшаның тарихы жайлы, осы теңгеміздің тарихы жайында көптеген монеталар көрмеде, өте ерекше монеталар. Жалпы әлем бойынша 69 монета сарай болса, соның ішінде біздің еліміз кіріп тұр. Яғни бұл біздің еліміз үшін зор үлкен мәртебе. Осы біздің монеталарымыз, көрмедегі монеталардың бірі, мысалы, халықаралық марапаттарға бірнеше мәрте ие болған монеталарда бар. Қарашаның 15-і қазақстандық теңгенің айналымға енгізілгеніне 25 жыл толмақ. Осыған орай ұлттық банк филиалының басшылығы шағын концерт ұйымдастырып, қаржы саласының бірқатар қызметкерлерін облыс әкімінің құрмет грамоталары және алғыс хаттарымен марапаттады. Қошеметке бөленгендердің бірі Жанар Ысқақова. Биыл оның ұлттық банкте қызмет етіп жүргеніне 23 жыл толған. Еңбек жолын қатардағы кассирден бастаған қаржыгер бүгінде бір бөлімді басқарып отыр. Шара барысында нәзік жанды үздік қызметкер атанып, төс белгіге ие болды. Наша банкнота. Біздің банкноттарымыздың қорғаныш сапасы жоғары. Оған қоса әлем бойынша өтетін түрлі конкурстарда әрқашан алдыңғы қатарлардан көрінеді. Барша қазақстандықтарды осы мерейлі датамен құттықтағым келеді. Теңгеміз өсе берсін. Айта кеткен жөн, коллекциялық тиындарды ұлттық банктің филиалынан сатып алуға болады. Олардың бір қатарының бағасы қол жетімді. Дана Сәлімқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.